Бағдарламаның бас серіктесі Алатау жарық компаниясы. Алатау жарық компаниясы Алматы қаласы мен облысының 2,5 миллионнан астам тұрғынын өндірістік кәсіпорындар мен мекемелерін қуатпен қамтып отырған еңірі энергетикалық жүйе. Қазір компания балансында 210-110-10 киловольттық жалпы ұзындығы 29 мың шақырымнан астам электр желілері бар. Соңғы 7 жылда компания қала әкімдігінің қолдауымен 30-дан аса қосалқы станция салып қайта жаңғырыпты. Бесағаш және Бесағаш Ерименсай АТЭЦ 3 қосалқы станциялар салынды. Алматыны айналдыра 220 киловольттық электр жеткізу желілері жүргізілді. Нәтижесінде қаланы электр қуатымен қамтудың сенімділігі артты. Қала келбеті бағдарламасына Сейфуллин даңғылы 452-ші үй тұрғындары хабарласты. Уәждері жалпыға ортақ баспалдақтың астын басыбайлық еткендер көбейген. Ермек Ақылбеков бұл үйде 15 жылдан бері тұрып келеді. Көршісінің жалпы үйлік қойманы жалғыз емденгеніне қынжылады. Біздегі мәселе, көтеріліп отқан проблема – кладовка. 38-ші пәтердің иесі. Мына жерден бір кладовканы, мына кладовканы астымызда подвалды, өзі жалғыз өзі емденіп, ешкімге кілтті бермей отыр. Біз, жалпы біз ғана емес, біз 72-ші квартирада тұрамыз. 71-ші, 70-ші квартираның хозяйкасы да осы жерге шанасын, балалардың велосипедін қойғысы келеді. Бірақ 68-ші пәтердің ешкімге ешқандай мұрша бермейді, қойғызбайды. Тұрғынның айтуынша көршісі бұл орында баспананың іргесі қаланған сонау 70-ші жылдары сатып алған көрінеді. Қызығы ол тек бір пәтер иесінің келісімін алған. Пәтердің қожайыны екеуі қолмен жазылған қағазда. Мен жаңа претензия не емей деп мына кісі мына жерге қол қойып рұқсатын берген. Бұл енді 69-ші квартираның иесі де ешқандай құқы жоқ. Біздің атымыздан, бәріміздің атымыздан жалғыз өзі мына площадканы бір адамға бере салуға. Ермек көршісімен тіл табысуға тырысып бақты. Алайда онысынан бұл жолда түк шықпады. Вот выходите, скажите, как купили, у кого купили вот эти кладовки. Расскажите журналистам. Амалы таусылған ол пикке барды. Төрайымның сөзінше, мәселе жуырда шешімін табады. Тұрғын үй қатынастары туралы заңға сәйкес, қойма, шатыр, жертөле жалпыға ортақ меншік болып табылады. 10 күн береміз. Заң бойынша солай, 10 күн береміз. 10 күн ішінде, егер де оны алыпсымаса, бұзбаса, онда участковымыз шақырып, протокол, акт жазып, өзіміз не қоямыз, бұзамыз ана жерді. Егер тұрғын үйде жеке құрылыс жүргізілген болса, сәулет және қала құрылысы басқармасына өтініш жазып, мамандарды шақыртыңыз. Сондай-ақ баспанаңызға қатысты барлық мәселені Алматы қаласының тұрғын үй инспекциясы басқармасына білдірсеңіз болады. Ол үшін басқарма басшысының атына өтініш жазып, кеңседе қалдырыңыз. Мекенжайы Жароков көшесі 215-ші үй. Алматыда жаңа су сүзгіш станция іске қосылды. Бас тазартқыш ғимаратының аумағында орналасқан нысан қала халқын үздіксіз ауыз сумен қамтамасыз етуге қауқарлы. 600 шаршы метр аумақты алып жатқан орталық озық технологиялармен жабдықталған. Орнатылған 7 сүзгіш тәулігіне 125 мың текше метр суды тазарта алады. Демек ауыз су сапасы мен оны тазарту жолдары жақсарып, қуат үнемдеу көрсеткіші артқан. Сапалылығы 20-25% артты қазір. Бұрынғыда жаңа апатты жағдай бұл жерде болмайды. Бұрын енді өздеріңіз білесіз, 65 жыл болған ескі ғимарат біресе ана жері сынып, біресе мына жері сынып, артқысын істен шығып отырады. Ал қазір енді міне мына жаңа қосылғаннан кейін, жаңа технологиямен жасалғаннан кейін бұл ондай апатты жағдайлар болмайтын шығар. Және болмайды та деп ойлаймыз. Жаңа станцияның құрылысы 2 жыл жүргізілді. Автоматты түрде жұмыс істейтін нысанның салынуына 996 миллион теңге жұмсалған. Негізгі қаржы республикалық бюджеттен бөлінген. Жалпы қалада 2700 шақырымдық үлкен негізгі су құбыры болса, соңғы жылдары 300 шақырымы жаңартылған. Суды тазарту, жеткізу, қысым көлемін арттыру сынды жұмыстарға 30 миллиардқа жуық қаржы жұмсалыпты. Бұрынғы станция 49 жыл салынған болатын. 65 жылда әрине ол уақытта келді, өзі де тозды. Біз еліміздегі ең үлкен қала Алматы тұрғындарын
сапалы таза сумен қамтамасыз етуіміз қажет. Сондықтан да кезінде шешім қабылданған 1 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Ол уақытында игеріліп, қазіргі заманауи талабына сай жаңа су тазалайтын станция іске қосылып отыр. Станция қызметкерлеріне қала әкімі 15 көлік пен 5 трактордың кілтін табыстады. Бұл өз кезегінде апатты оқиға орын ала қалған жағдайда оны тез қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Ал алдағы уақытта Наурызбай ауданында дәл осындай су тазартқыш станция іске қосылмақ.